Баршаңызға қайырлы күн, құрметті достар. Бүгін білімділер додасы, зияткерлер сайысы. Әрбір команданы 6 адамнан құрайтын бұл сайыста әртүрлі бағытта сұрақ қойылып, командалар сынға түседі. Ендіше алдағы уақытта барша қатысушылармен пікір алмасатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Енді білімділер додасы сайысы туралы айта кететін болсақ, бұл жоба ең әуелі 2021 жылдан бастап өңірдің белсенді жастарының бастамасымен бастау алған болатын. Одан кейін жаңағы жастар арасында өте танымалдыққа ие болып, 2023 жылдан бастап, яғни өткен жылдан бастап, мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс шеңберінде басқарма облыстық қоғамдық даму басқармасының қолдауымен өткізіліп келе жатыр. Енді биылғы жылғы білімдер додасы сайысында екі лига қарастырылған. Оның бірі өңірдегі белсенді жастардың қатысуымен ашық лига. Екіншісі облыстағы студенттер лигасы, яғни облыс жастары, студенттер оқу орындарында, жоғары оқу орындары, арнаулы оқу орындарында оқитын студенттер. Бұл екі лига ойындары өткізіледі, одан кейін осы білімдер додасы сайысында белсенді жастар мен студенттер лигасы арасында арнайы жоба ұйымдастыру жоспарда бар. Жалпы білімдер додасының ең бастапқы мақсаты туралы айта кетсеңіз. Білімдер додасы сайысының ең бастапқы мақсаты бұл өңір жастары арасында достық қарым-қатынасты нығайту, жастардың өз уақытын тиімді пайдалануын, тиімді өткізуін қамтамасыз ету және жастарды интеллектуалды дамуға, интеллектуалды ойлауға үйрету. Қазіргі таңда студенттер сайысқа түсіп жатыр ғой, сол студенттерге айтар сөзіңіз бар ма? Яғни қолдау сөздері болсын. Енді жаңа айтып өткендей, қазір бұрындары бабаларымыз білекке сенген заманда ешкімге есе бермедік, білімге сенген заманда қапы қалып жүрмедік деп айтқан екен. Енді бүгінде сол қанатты сөз өзінің актуалды мәнін жоғалтқан емес, сондықтан да бүгінгі қатысушыларға үлкен сәттілік тілей отырып, ең мықты жеңіске жетсін деген тілегім бар. Көп-көп рахмет. Жалпы білімдер додасы зияткерлер сайысына қатысып көрдіңіз бе? Иә, былтырғы жылы ұйымдастырылған студенттер лигасының қатысушы болдық. Ол кезде енді бағымыз жанып, жеңімпаз атанған болатынбыз. Жаңарқан университеті биылғы жылда командамызды жинап, жеңістік бір жігермен қайтадан келіп отырған жайымыз бар. Жалпы командаңыз бұл сайысқа дайындалды ма? Дайындалу барысында қандай қиындықтар болды, немесе командаңыз жігерленіп келді ме? Мотивация тұрды? Біз енді білмеймін, жеңіске деген ынта қатты болды, бірақ ешқандай дайындық болған жоқ. Команданы білімді деген студенттерімізді іріктеп жинап алдық. Енді сол білімдеріне сеніп келіп отырмыз, бөлек дайындық болған жоқ. Жалпы білімдер додасы әртүрлі бағытта сұрақ қойылады. Сіздің капитан команда ретінде қатысушыларыңыз қандай мамандық иелері, не болмаса қатысы бар ма білімдер додасына? Жалпы біздің университет өзі көп салалы университет болғандықтан бізде көп әртүрлі мамандық студенттер оқиды. Бізде агрономдар да оқиды, жаңағыдай техникадан хабары бар студенттер де оқиды. Бірақ мамандықтарынан бөлек студенттердің өзінде көптеген қызығушылықтары бар. Белсенділікке, спорт жағынан. Сол себепті мен өзімнің командамдағы студенттердің біліміне толыққанды сенімдімін. Бүгінгі ойында 5 метр тесерімен жеңіске жеткен Жәңгірхан атындағы Қазақстан агротехника университетін құттықтаймыз. Толыққанды 5 ұпай. Саламатсыздар ма, көңілдеріңіз қалай? Жалпы өздеріңіз туралы айта кетсеңіздер, аты жөндеріңізді және қай оқу орнынан келдіңіздер, сол туралы. Саламатсыздар ма, біз Батыс Қазақстан жоғары медициналық колледжінен келіп отырмыз. Тобында аттарын айтып шығайын, Марғұлан, Нұржанар, Ажар және Айназ және мен аяулым. Көңіл күй өте тамаша. Жалпы жарыс ұнады ма, тартысты өтті ме? Жарыс ұнап жатыр, өте күшті дайындалған. Енді қиындықтар болды әрине, логикалық сұрақтар. Жалпы сіздер медициналық колледжден келіпсіздер ғой, әртүрлі бағыттан болды. Өздеріңіздің мамандықтарыңызға жақын сұрақ болды ма, әлде болған жоқ па? Ондай сұрақ болған жоқ. Ондай сұрақ болған жоқ, иә. Қиыншылықтар болды ма? Қиын болды ма? Зияткерлер жағынан көмек болды ма? Зияткерлер жағынан көмек болды. Сұрақтар өте қиын. Енді білетін адамға оңай шығар. Бізге қиындау болды. Медицина туралы сұрақтар келген жоқ, өкінішке орай. Бұрын соңда білімдер додасы сияқты жарысқа қатысып көрдіңіздер ма? Мен өзім былтырғы жылы қатысып көрдім. Былтырғы жылға қарағанда биылғы жылы сұрақтар өзгеріп, қиындатылған. Қиындатылып жатыр, иә.
Жалпы финалға өтем деген ойларыңыз бар ма? Әлі жарыс біткен жоқ қой. Әлі үш команда қатысады, иә? Өздеріңіз финалға өтем деп ойлайсыздар ма? Әрине өтеміз. Әрине өтесіздер, иә? Жалпы басқа командаға айтар сәттілік сөздеріңіз болсын немесе? Басқа командаларға тек қана сәттілік тілейміз, өзімізге жеңіс деп. Сол, ұтылсақ та, жеңсек те ешқандай мұңаймаймыз. Жарыс тек қана. Жақсы, көп-көп рахмет. Болды.